Алло. Аға, сіз жіберген адреске келіп тұр едім, мына жерде тұрмын. Алып кетесіз ба мені? Інім, алып кеткен десе, мен баллоным жарылып қалған ғой. Аха. Алып кете алмай тұрмын да. Ана сол жерде бір ақ машина тұрған жоқ па, такси, ауылдың таксисі бар еді. Иә, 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 тұр. О, соған бар да айтшы, апарып тастайды жаңағыдай. Шаңырақ көшесі десең, біледі өзі. Аха, все хорошо. Иә, соған айтсаң, такси қой, сол жерде апарып тастайды. Аха, давай. Інім, такси ма? Иә, иә, такси ғой. Е, бәсе, айтпайсың, апарып тастайтын едім, қақа. Шаңырақ деген көшеге ғой, аға. Қайда? Шаңырақ деген көшеге. Болды ғой, апарып тастаймын ғой, 5000 ғой. Қымбат емес па, аға? Ей, ол таудың етегінде ғой, 25 километр мына жақтан. Менен басқа такси таппайсың, жүр, отыр. Болды. Жүр. Кеттік. Алда отырып ал, иә. Иә. Дұрыс, інім. Болды, келдік. Ойбай, аға, уже келіп алдық па? Иә. 25 километр дегеніңіз қайда? Ей, білмеймін ғой, әйтеуір қашық болып көрінді ғой. Наличка ма сенде, Каспи ма? Наличка. 10 000 ба, не еще? Иә, 10 000. Ой, інім, бізде ауылда дейтін я банкомат жоқ, я Каспи жоқ, ештеңе жоқ қой. Маған сдача да жоқ қой. Сен мен бірінші келесің, тем более бір енді бір көргенде беремін мен. Бопты онда. Інім, сен үйді аренда алып келдің ба? Иә. Е, үйдің хозяині мен ғой. Ө, айтпайсыз ба бағанадан бері? Бәсе, дауысыңыз таныс болып тұр. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум Қош ассалам. келдіңіздер. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Арендаға берілетін үй осы ма? Иә, осы ғой. А, болды, мен броньдап қойдым ғой. Сіз сонда не, мына кісіге де, маған да арендаға беріп қойғансыз ба или қалай? А, сіздер не, бірге емессіздер ма, не? Жоқ, иш. Сізбен келдім ғой мен жаңа ғана. Ойбай, қақпас басым ай, мен екеуіңізге де беріп қойыппын ғой. Мен бірге де ойлаппын ғой екеуіңізді. Проблема жоқ қой, бірге тұра берсеңіздерші. Ойбай, аға, есіңіз дұрыс па? Мен бөтен еркекпен қалай тұрамын? Қайтарыңыз онда ақшамды. Ертең мынау мені зорлап кетсе, не істейсіз? Құдай сақтасын, қарындасым, не айтып тұрсың? Е, мынаның түріне қарасайшы. Е, үзілейін тұрған жүзім сияқты ғой. Мынаның тестостерон да жоқ қой. Өлтіріп қоясың ғой сен мынаны, қарындасым. Түрің айтып тұр ғой. Қорықпа. Бірақ сіздерде басқа вариант та жоқ, сразу айтайын. Гостиница жоқ жақын жерде, үйде жоқ. Болмаса ақшаны қайтарып берсем, проблема жоқ менде. Так шаршап тұрмын. Бұйра бас, төлей салшы ақшасын. Потом мен көрем саған. Берем ба, бермеймін ба? Кірте берсеңіз. Ойбай, мынау пысық қой. Иә, байқадым. Вау, мына үй күшті ғой. No, I think I'll stay in tonight. Skip the conversations and the "oh, I'm fine." No, I'm no stranger to surprise. This paper town has let me down too many times. Why do I even try? Give me a reason why. I thought that I could trust you, never mind. Why all the switching sides? Where do I draw the line? I guess I'm too naive to read the signs. Мынауын құлыптап алған ба? I'm just looking for some real friends. All they ever do is let me down. Every time I let somebody in, then I find out what they're all about. I'm just looking for some real friends. Wonder where they're all hiding out. I'm just looking for some real friends. Gotta get up out of this town. Анау саңырау болып қалған ба? Мә, мына жердің виді қандай күшті. Тау көрініп тұр. Ой, жабылып қапты. Кстати, мынау сасыған носкимен мына жақтың бәрін уламай, ана шлепканы киіп ал да шешпеші, хорошо? И еще мына комната, ана комната, еще ана комната, ана комнатаның барлығы Менікі бос емес. Ана жақта холл бос, диван бар, сол жақта жатасың. Ойбайш, өзім білетін шығармын. Ха. Just slow for a reason. Sick of the fake, pretty easy. Staying down till the world ends. Trips on the weekend. Срочно жиналыс, тез, тез келші. В смысле жиналыс? Не жиналыс ол? Так, Бұйрабас, тыңда. Біріншіден, кешкі 9-дан кейін комнатаңнан вообще шықпайсың. Туалетке 10 минуттан артық отырмайсың. Сосын үйді кезек-кезек жинаймыз. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье сен жинайсың, қалған күндері мен жинаймын. И менен кейін туалетке 20 минуттан кейін бірақ кіресің.